Шымкент қаласында коронавирус инфекциясын жұқтырғандар саны күн сайын артып келеді. Соңғы 5 күн ішінде індет жұқтыру бойынша тіркелген жағдай 500-ден асып отыр. Ал 9 тамыз күнгі жағдай бойынша қалада коронавирус жұқтырған 570 адам тіркелді. Бір тәулік ішінде қалада 6539 адам вакциналды. Егін ауқаны басталғалы барлығы 386525 адам вакциналанды. Оның ішінде 308343 адам вакцинаның екінші компонентін алған. Қазіргі таңда мамандандырылған инфекциялық стационарларда барлығы 3580 орын бар. Төсек орын толымдылығы 71% құрайды. 1800 төсек орын бос. Инфекциялық стационарда 2572 науқас емделуде. Жансақтау бөлімінде 498 төсек орын бар. 380 науқас ем қабылдауда. Вирустың одан әрі таралуын болдырмау үшін біз азаматтарымыздың денсаулығын барынша қорғауымыз керек. Осы мақсатта баршамыз екпе салдырып, бетперде киіп, қашықтықты сақтап, тойлар мен мерейтойларда және басқа да іс-шараларда өткізбеуіміз қажет.